Түркістанда олимпиада чемпионы Бекзат Саттархановты еске түсіруге арналған бокстан жастар арасында халықаралық турнир биыл 22-ші мәрте ұйымдастырылды. Еліміздің барлық аймағынан және алыс жақын шетелдерден 300-ге жуық былғары олау шеберлері келіп 5 күн бойы өзара мықтыларды анықтады. Өткен жылдан бастап турнирді бұрынды боксшылар бақ сынауда. Бұл жергілікті жерде әйелдер боксының дамуына өзіндік үлес қосуда. Оның үстіне жастар арасында биыл сәуірдің 25-сінде Астана қаласында Азия чемпионаты өтетіндіктен сол сынға қатысатын арулар өз деңгейлерін байқап көрді. Жекпе-жектер 6 олимпиадалық салмақ дәрежесі бойынша өтті. 50 келіде алматылық Элеонор Турганова бірінші орын алса, 54-те шаршы алаң иесі Лия Абдуллаеваның шоқтығы биік болды. Ал 57 келіде қырғыз қызы алтыннан алқа тағынды. Я провела 3 боя. Жарыс маған ұнады, бәсекелестік артып, деңгей өскен, жақсы дайындықпен келіп, жеңіске жетіп отырмын. Алпыс келеде оңтүстік астаналық Мадина Манат қызы үздік шықса, 66 келеде Ақтаудан келген Аяулым Еспосынова топ жарды. Ал 75 келі салмақтың финалында өз шеберлігін паш ете білген түркістандық Шоғла Нәлібай көкшетаулық қарсыласын айқын басымдылықпен ұтты. Бұл турнир бізде жыл сайын өтеді. Вообще жылдан жылға бұл турнир деңгейі өсуде. Бұл ендігі жылы бұдан да күшті болады. Осыдан алдыңғы жылда болған олжар. Жылдан жылға деңгейі көтеріліп келуде. Ерлер арасында 13 салмақ дәрежесіндегі жекпе-жектерде өте тартысты жағдайды өтті. Жастар құрамасының бас бапкері болып, жаңадан тағайындалған Қайрат Сатжанов барлық кездесулерді жіті қадағалап отырды. Көзге түскендерді ұлттық құрамаға жаттығу жиындарына шақырту үшін. Жарыс қорытындысында ең жеңіл салмақта шымкенттік Біржан Нұрымбетов бірінші орын алса, 51 және 54 келіде Диас Берікбай мен Бақтияр Әскертаевтар жарыс жеңімпаздары атанды. Ал барша жанкүйер асыға күткен 57 келі салмақта шаршы алаң иесі Ерәділ Ұзақбай мен өзбекстандық боксшы арасындағы финалдық жекпе-жекте жерлесіміз жеңісті қолдан бермеді. Алғашқы раундта өз басымдылығын байқатқан ол үзілістен кейін бапкерлер ақылына ғана ұпай қорын молайтып алды. Ерәділ Бекзат Саттарханов олимпиада чемпионы атанған салмақта өнер көрсетуде. Бүгінгі таңда Түркістандағы Әбдісалан Нұрмаханов атындағы олимпиада ізбасарларын дайындайтын спорт мектебінің шәкірті. Бекзат ағамыз, ағамыздың жарысы болғасын, өзіміздің жерде өзіміздің намысын бермеу керек деді бапкерлер. Солай жеңіске жеттік. Болашақта Бекзат ағамызды олимпиада чемпионатын бағындырсақ деген мақсаттамыз. Бекзат ағамыздың оның басатындай боксшы болуға тырысамыз. Одан кейінгі салмақтарда Қалымжан Ермекбаев пен Ахмет Түсендер бірінші орын алса, 67 келіде тараздық Асылхан Көшербай үздік шықты. Жекпе-жек ойымдағыдай өтті. Аллаға шүкір чемпион болдым. Құдай қаласа тренировкасы бұдан да мықты жетістіктерге жетемін деп ойлаймын. Сонымен қатар өз салмақтарында Ризат Тұрсынбек, Арлан Кеңшілік, Руслан Дінеуов пен Имран Дінішев және Дәулет Данияр мен Салауат Тілекбайлар турнир чемпиондары атанды. Осы жарыс аясында Бекзат Саттархановты жастарға кеңінен насихаттау мақсатында шағын көрме ұйымдастырылды. Онда олимпиада чемпионының қолданған жәдігерлері қойылды. Телжан Күдеров, арнайы спорт ревю бағдарламасы үшін Түркістаннан. Орал қаласында бадминтоннан конденсат Қазақстан International Challenge 2024 турнирі өтіп жатыр. Бұл жарыста төртжылдықтың басты бәсекесі Париж олимпиадасының рейтингтік ұпайлары сарапқа салынады. Әлемнің 50-ден астам мемлекетінен келген 300-ден аса спортшы 4 күн бойы жайық жағасындағы турнирде жүлдеге таласпақшы. Аталған жарыстың ширек финалында ел намысын Дмитрий Панарин қорғады. Қостанайлық спортшы олимпиада жолдамасына бір қадам жетпей сүрінді. Ол ширек финалдық ойында үндістандық Тарун Манатпалиден 2 геймде жеңілді. Қорытынды есеп 22-20, 21-24. Сонымен қатар аралас жұптық бәсекеде ел намысын қорғаған Евгений Евсеев пен Наргиза Рахметтолаева алжирлік қарсыластарынан 22-11, 22-11 есебімен жеңіліп жартылай финалға өте алмады. Бұл олимпиадаға рейтингтік ұпайлар беретін соңғы турнир. Бұдан кейін ұлттық құрама мүшелері Қытайда өтетін Азия чемпионатына аттанады. Фархат Ханалы, Спорт Ревью. Дзюдодан Қазақстан әйелдер құрамасының үздігі Абиба Абужақынова олимпиадалық рейтингте 3-ші орынға көтерілді. 48 келі салмақта сынға түсетін отандасымыздың еншісінде бүгінде 4576 ұпай бар. Олимпиадалық рейтингте 1-ші орында италиялық Ассунта Скутто тұрса, 2-ші орынға 5200 ұпайы бар Нацуми Цунода жайғасқан. Ал әлемдік рейтингте Абиба Абужақынова үздік 4-тікке кіреді. Оның қоржынында 5184 ұпай бар. Жерлесіміз биыл өзі қатысқан турнирлердің бәрінде үздік
үштікке енген. Айта кету керек, Абиба Абужақынова дзюдодан қазақ қыздар арасында әлем чемпионаты мен гранд-слэм турнирлерінен жүлде алған алғашқы спортшы. Елімізде алғаш рет сурды дзюдодан әлем чемпионаты өтеді. 12-14 сәуір күндері Түркістан төрінде Қазақстан тарихта алғаш рет сурд олимпиадалық спорт түрлері бойынша әлем чемпионатын қабылдайды. Байрақты бәсекеге әлемнің 25 елінен 200 спортшы қатысады деп жоспарланып отыр. Хоккейден Қазақстан әйелдер құрамасы 1-ші дивизиондағы әлем чемпионатының жолдамасы үшін таласады. 7-ші сәуірде Андоррада хоккейден әйелдер арасындағы 2-ші дивизионның А тобындағы әлем чемпионаты жалауын желбіретеді. Әлем біріншілігінде қазақстандық хоккейші арулар Мексика, Қытайлық Тайпей, Бельгия, Испания және Исландия құрамаларымен сынға түседі. Александр Тибенков бастаған команданың соңғы құрамына 22 хоккейші, 2 қақпашы мен 20 алаң ойыншысы енді. Андоррадағы әлем біріншілігі 13-ші сәуірге дейін жалғасады. Қарағандылық Шахтер клубының бас бапкері Игорь Салашенко өз еркімен қызметінен кетті. Енді бас бапкердің міндетін Андрей Финонченко атқарады. Игорь Салашенко Кеншер қаласы командасының тізгінін өткен жылы ұстаған еді. Былтырғы маусым қорытындысында қарағандылық клуб 11-ші орынға тұрақтап, премьер-лигадағы орнын сақтап қалған. Ал биылғы жылды Шахтер сәтті бастады деп айту қиын. Команда жаңа маусымның 3 турында 1-1 ұпайға қол жеткізе алмай, турнирлік кестеде соңғы орында тұр. Біздің сенімді серіктесіміз Винлайн X5 ойынын шығарды. Винлайн қосымшасын жүктеп, 5 матчтың нәтижесін тапсаң, 5 миллион теңге сенікі болуы мүмкін. Винлайн төлейді. Тауасыз. Домашнем матче регулярного чемпионата Единой лиги ВТБ баскетбольный клуб «Астана» принял «Руну». На старте матча соперники играли на встречных курсах. Небольшим преимуществом владели москвичи 22-24. Во второй четверти хозяевам паркета все же удалось переиграть оппонента. Рустам Мурзагалиев реализовал несколько трехочковых бросков с нулевой отметки. На большой перерыв команды отправились при счете 45-38. В третьем отрезке времени «Руна» переломила ход игры. Гости стали активно атаковать. Эти действия дали им преимущество в 4 очка. А уже в заключительной 10 минутке «Астана» смогла уравнять шансы. Однако удаление с площадки капитана Мурзагалиева и новичка Джордана Скипера Брауна отразилось на исходе матча. После финального свистка счет на табло 79-87, и казахстанский коллектив потерпел 5-е поражение подряд. Мы сделали много неправильных решений в процессе игры. Если быть точнее, мы не открывались в первой половине. Разница в очках показывает нам, что наш оппонент был силен. Они были очень быстрыми. Самым результативным игроком встречи стал защитник Маркел Джонсон. Ему удалось набрать 27 очков. Помимо того, что двое игроков Астаны покинули пределы поля, в стартовом составе отсутствовал лидер команды Дэвин Дэвис. Мы говорим о Дэвине Дэвисе. Он серьезно травмировал спину. Он не тренировался все это время. Поэтому мы решили не использовать его сегодня. Это было бы крайне рискованно. Астана утратила математические шансы на продолжение борьбы в плей-ин Единой лиги ВТБ. По результатам этой встречи столичный клуб расположился на 7-й строчке турнирной таблицы. Впереди у команды выездная серия. А уже 14 апреля состоится заключительный домашний матч регулярного чемпионата против Самары. Тамирис Аскарова, Должан Сугенов, Спорт-ревью. Баскетбольный клуб «Астана Академия» начал четвертьфинальную серию плей-офф национальной лиги дома. В первом раунде столичная команда встретилась с Актобе. В стартовом игровом дне хозяева паркета преимущественно доминировали в трех отрезках времени. Однако в заключительной четверти гости вырвали волевую победу 66-74. Первая игра была тоже интересна, потому что в первой четверти мы вели на 20, но, к сожалению, проиграли в конце. Получается, одну четверть бились, ну, показали, что мы можем. Первую не удалось игру нам выиграть, конечно. Второй игровой день выдался более эмоциональным. В стартовом отрезке времени хозяева паркета выглядели увереннее 29-12. Во второй четверти преимущество плюс 17 очков сохранилось. После большого перерыва столичный коллектив вновь переиграл актюбинцев 62-48. Однако концовка выдалась напряженной. Западная команда значительно прибавила и за 2 минуты до свистка уравняла шансы 77-77. Следом они реализовали штрафной бросок, тем самым вырвались вперед. Но Астане все же удалось дожать соперника и вернуть себе статус лидера. Игра завершилась со счетом 86-82. Ну, поначалу, когда были силы, мы показывали то, что тренируем всегда. И когда они заканчиваются, к сожалению, происходит вот то, что произошло. Вместо того, чтобы выиграть спокойно там 20 очков, которые мы всю, на протяжении всей игры вели, мы решили сократить и сделать вот такую вот,
напряженную игру, напряженную концовку. Серия плей-офф Национальной лиги Казахстана по баскетболу проводится до 3 побед одной из команд. Оба коллектива имеют в своем активе по одному выигрышу. Теперь все решится в Актобе, где Астана Академия проведет еще 2 матча четвертьфинала. Игры пройдут 9 и 10 апреля. В случае необходимости дополнительная встреча пройдет 13 числа. Я думаю, что мы примерно понимаем, как будет состоять игра. Будем готовиться намного усерднее, потому что каждый раз надо что-то доказывать, потому что мы первый год в этой лиге, и нам есть что показать. Один из полуфиналистов группы уже известен. Это Ирбис из Алматы. В другой сетке за место в 1-2 проводится западное дерби. Барса-Атырау против Каспия. А также Тобол борется с Алматинским легионом. Тамирис Аскарова, Должан Суйгенов, Спорт-Ревью.